Сонымен біздің студияда кәсіподақтар федерациясы төрағасының орынбасары Сатыбалды Дәулетәлин. Сатыбалды Телағысұлы, қош келдіңіз. Біз тақырыпты жалғастырамыз. Жаңа сюжет көрдік, жалақысын ала алмай жүрген жұмысшылар туралы. Енді осы жерде бұл мәселеде жұмысшылардың қандай құқықтары бар, қандай шара қолдануға болады осындай жағдайда? Содан бастасақ. Бұндай еңбек дауларының туындауы, осындай оқиғалардың орын алуы елімізде бар. Осы жаңа сюжеттен көріп отырмыз. Еңбек ақыны уақытылы төленбеу, оямалмаса оның мөлшерін өзгерту мәселелері. Бұл жерде бірінші айтылатын нәрсе, осы еңбек адам жұмыскерлердің ескеретін бірінші мәселесі ол уақытылы еңбек шартын құру. Екінші мәселе, бұл еңбек қатынастары осы ұжымдағы, кәсіпорындағы олардың бәрі ұжымдық шарт арқылы реттелуі қажет. Ал енді біздің мәліметіміз бойынша бұл кәсіпорындарда кәсіподақ ұйымдары жоқ екен. Кәсіподақ ұйымдары бүгін еңбек адамының құқығы мен мүддесін қорғайтын бірден бір ұйым. Сондықтан біздің бірінші ұстанымымыз осы кәсіпорындарда еңбек қатынастары бар жерде, жұмыс беруші мен жұмыскер бар жерде міндетті түрде кәсіподақ ұйымдарының болуы қажет. Ал енді осы сюжетте көрсетілген мәселелер бойынша біз өзіміздің бақылауымызда ұстап отырмыз. Қазір мынау сол жердегі аумақтық кәсіподақтар орталығының өкілдері сол жұмыскерлермен кездеседі. Егер олар өтініш білдіріп осы біздердің көмегіміз қажет болған жағдайда, біз бұл жұмыскерлерге осы құқықтық көмектесу, олардың құқығының тапталмауына, я болмаса оған жол бермеуге тікелей араласамыз. Түсінікті. Рахмет. Енді осы жұмысшыларға қатысты тағы бір мынандай мәселе бар. Белгілі бір мекеме немесе компания өзінің жұмысын тоқтатқан жағдайда, немесе банкрот болған жағдайда жұмысшыларға қандай көлемде өтемақы төлеуге тиіс? Жалпы заң бойынша қысқартылған жағдайда жұмыскерге бір айлық еңбекақы мөлшерінде төлемақы, өтемақы берілуі қажет. Ал енді банкроттыққа ұшыраған мекемелерді алатын болсақ, қазіргі таңда бізде республикамыз бойынша еңбекақы қарыздары 1,5 миллиардтан асып отыр. Оның ішінде 70% осы банкрот болған мекемелердің қызметкерлері, жұмыскерлері. Осы жерде енді біздер кәсіподақтар федерациясы осы мәселені талдай отырып, қазір банкроттық туралы заңға тікелей өзгеріс енгізу ұсынып отырмыз. Ол өзгеріс мынау төлемақы, міндетті төлемдер өзінің бір кезеңі бар, заң бойынша белгіленген. Сол кезеңде еңбекақыны бірінші төлеу мәселесін қажеттілігін ұсынамыз. Ал статистикаға келсек, енді былтыр осы кәсіподақтар федерациясында жалпы қанша еңбек шиеленісі тіркелді және олардың қанша шешімін тапты? Соны туралы айтсам. Бұл біздің басты міндеттеріміздің бірі. Еңбек дауларын, оның ішінде ұжымдық еңбек дауларын алдын алу, оны шешу мәселелері. Қазіргі таңда біз күнделікті осы әлеуметтік шиеленіс немесе ұжымдық еңбек даулары болады деген кәсіподақ ұйымдары бар мекемелерді мониторинг жүргізіп отырмыз. Ал енді статистиканы алатын болсақ, соңғы 5 жылда 14 есе қысқартылды. Ал 18 жылы 2.5 есе біз еңбек даулары төмендет деп айтуға болады. Егер 17 жылы 5 еңбек дауы болған болса, 18 жылы 2 еңбек дауы орын алды. Олардың бәрі шешіле ма? Олардың бәрі шешілді. Ол шешілгенде ол мынау ереуіл я басқаға ұласпай, сол жерде әлеуметтік әріптестік механизмдерін қолдана отырып, еңбек инспекциясы бар, жергілікті атқару органдарымен бірлесе отырып, жұмыс берушілермен бірлесе, мынау жұмыскерлердің қойған талаптары шешімін тапты. Сотқа жеткізбей. Жақсы, енді Сатыбалды Телағысұлы, жалпы биыл кәсіподақтар федерациясының алдында қандай міндеттер тұр, қандай жоспар бар, соған келсек? Жоспарлар көп. Ал енді негізгілеріне келетін болсақ, бұл еңбек ұжымдарымен тікелей байланыс орнастыру. Биылғы жылды біздер өзіміздің шешімімізбен өңірлер жылы деп атап бекіттік. Бұл енді мына бастауыш кәсіподақ ұйымдарының санын көбейту. Себебі жаңа өзім айтып өттім ғой, еңбек қатынасы бар жұмыскер мен жұмыс беруші бар жерлерде кәсіподақ ұйымы болу қажет. Ал ол жердегі біздің негізгі құралымыз ол ұжымдық шарт. Ал ұжымдық шартта осы еңбек қатынастарының бүкіл мәселелері, оның ішінде еңбек ақы мәселесі бірінші, екінші қауіпсіздік, еңбек қауіпсіздігі мәселесі, үшінші осы жұмыс режимін қолайлы жағдай туғызу, осы мәселелер бірі ұжымдық шартта өзінің шешімін табуы қажет. Сондықтан кәсіподақ бар жерде еңбек даулары болмайды. Біз оған мейлінше еңбек заңнамасының бұзылмауына тосқауыл болып, шешімін тауып, уақытылы әлеуметтік әріптестермен бірлесе отырып шешеміз деп ойлаймын. Тағы бір сұрақ, Сатыбалды Телағысұлы, жаңа айттық, сотқа жеткізбей осыншама мәселе, жаңағы шиеленіс, еңбек қақтығысы шешілді деп. Ал жалпы бізде Қазақстанда жұмысшы мүддесі жалпы қаншалықты қорғалады? Сотқа дейін барып шешілген мәселелер бар ма?
тұтынушылардың мүддесін қорғап қалған. Бұл жерде екі мәселені айта көру керек, айтып кету керек. Бірінші бұл жеке еңбек даулары. Ол мәселе бойынша енді жұмыскер біріншіден мынау әр ұжымда, әр кәсіпорында келісім комиссиялар құрылу керек. Сол келісім комиссиясында қаралу керек. Егер сол келісім комиссиясының шешімімен келіспеген жағдайда жұмыскер сотқа баруы жүгінуі мүмкін. Бірақ біздер мынау биылғы былтыр жоғарғы сотпен келісе отырып меморандумға қол қойып, татуласу орталығы деген мекемелерді құрып жатырмыз. 17 өңірде құрдық. Ол нағыз аймақта. Иә, барлық аймақтарда құрдық. Негізгі міндеті осы сотқа жеткізбей еңбек дауларын шешу. Ал енді цифрларға келетін болсақ, осы жылдың арасында бізге 980 адам келіп жүгінді осы еңбек дауы бойынша. Оның 872-сі осы медиациялық келісім арқылы шешіліп, 108-і келіссөздер арқылы шешілді. Сондықтан бұл өзіндік жолға қойылған мәселе. Екінші мәселе еңбек шартын құру деп айттым. Еңбек шарты құру бойынша біздерде әлеуметтік әріптестермен бірігіп еңбек шартын жаса деген акция өткізудеміз. Ал 18-ші жылы осы акцияның аясында 10 мыңнан астам жұмыс беруші 37 мың адам жұмыскерменен еңбек шартын құрды. Бұл 37 мың адамның еңбек құқығы қорғалды деген сөз. Жақсы, рахмет, Сатыбалды Телеғасұлы, уақытыңызды бөліп студиямызға келіп сұхбат бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Сіздерге рахмет. Құрметті көрермен, бүгін біздің студияда қонақта болған кәсіподақтар федерациясы төрағасының орынбасары Сатыбалды Дәулеталин, ал мен сөз кезегін әріптесіме беремін. Қымбат, сөз сіз.